Өңірде шомылу маусымы басталғалы бері 20-дан астам адам суға батқан. Олардың басым бөлігі қарапайым қауіпсіздік ережелерін ұстанбаған екен. Бұл жайлы бүгін төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері ұйымдастырған брифингіде айтылды. Оған қоса жиында оқыс оқиғалардың алдын алу шаралары жайлы сөз болды. Рұқсат етілмеген жерде шомылу, қауіпсіздік ережелерін сақтамау және мас күйде суға түсу. Осындай себеппен жыл басынан бері 20-дан астам теріскейлік ажал құшқан. Құтқарушылардың сөзінше олардың 70% ішімдік ішіп алып шомылған екен. Айта кетейік, суға түсуге рұқсат етілген орындарда бірде бір қайғылы оқиға орын алмапты. Қазіргі таңда облыстың аумағында суға байланысты 22 қайғылы жағдайлар тіркеліп отыр. Оның ішінде 6 адам жаңа жүзу шомылу кезінде, 3 адам балық аулау кезінде, 1 адам жаңа гидроскутерде демалу кезінде, ал қалғандары әртүрлі жағдайлар. Су тілсіз жау. Адамның жұмбақ жағдайда жоғалып, денесі судан табылып жатқан жағдайлар да кездесті. 90 жылы туған Сағындық Салықовты желестері 4 күн бойы іздеп, мәйітін Есіл өзенінен тапты. Құтқарушылардың сөзінше, жуырда осыған ұқсас тағы бір жайт тіркелген. 2 күннен бері Қызылжар ауданында Соколовка елді мекенінің маңайында іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл жерде де Масташиков дейтін облысымыздың азаматы үйінен шығып кеткен, сол бағытқа қарай кеткен туралы хабарлама түскен. Содан 2 күннен бері іздестіріп жатыр. Бүгін тағы да іздестіру жұмыстары жалғастыратын болады. Шомылу маусымы басталғалы бері құтқарушылар мен полицейлер жағажайларды қатаң бақылауға алған. Олар рейдтік шараларды жиі өткізіп, демалушыларға қауіпсіздік ережелерін еске салып тұрады. Арасында тәртіп бұзған 250 жерлесімізге сабақ болсын деп әкімшілік хаттама толтырыпты. Облысымыздың аумағында шомылуға рұқсат етілген, қазіргі таңда облыс әкімімен бекітілген қаулыға сәйкес 58 орын анықталған. Шомылуға тыйым салынған жерлерде қазіргі таңда 249 ескерту тақтайшылары бекітіліп орналастырылған. Сонымен қатар қазіргі таңда біз жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып, осы тыйым салынған жерлерде көптеп суға кеткен адамдар туралы алдыңғы жылдары ақпараттық тақтайшылар орнатуды жоспарлап жатырмыз. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері жағажайда кезекшілік кезінде түрлі жағдайларға тап болатынын айтты. Солардың арасында ең өрескелі тұрғындардың суға кіріп, өтірік батып жатқандай кейіп танытуы. Ойыннан от шығады демекші, кей кездері мұндай адамдар шынымен де оқыс оқиғаға тап болуы мүмкін. Соны ескерген мамандар қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтауды ескертіп отыр. Маржан Қасымбек, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна.